Семья тапқыр сол қазір. Қандай сен папаң? Короче, адам жүрегі қанша метр соғып тұр, бәрін біледі ана сағат. Қойш. Аға. Ёптыва. Ана браншкамды таза алтын сағат сынбайды шешесі. Қойш. Аға, ана стеклосы балға өліп көрді ғой, сынбай қойды нахуй. Да, ну нахуй. Алтын сағат шешесі, экран балғамен сынбайды шешесі даже нахуй. Мынау сынуы мүмкін енді, ана сынбайды, гарантия беремін. Біреу қағып кеткен. Сен көрген сен. Сол жүрген. Кім көреді оны мен? Да, да, жүр кеттік, Маханға көрейік. Маханға барайық, давай, пожалуйста. 92-ші. Мен Маханмен ініммен. Жапшы өзіңде, сен Маханың маған керек емес сен. Нормально сенімен сөйлесіп тұрмын ғой. Давай. 92-ші жылы баланы машина қағып кеткен, насмерть өлтіріп ана не біздер тұрған жерге. Сонда сен сияқты киінген біреуді көрген біреулер. Мен сияқты брат толып жатыр. Толып жатыр, вот именно сенен мен ондай ұрлық жасамаймын, өзімен өзім қазір жата қаламын, үйге барамын да. Мен кешкісін көшеге шықпаймын. Жоқ, мен саған ескертіп жатырмын, атың кім сен? Сағынтай, ескертіп қойғаның дұрыс. Сағынтай. Сақтықта қорлық жоқ деп тұрсың ғой. Дай Аллах, сен бана ана Азала, білмеймін короче, маған не десем, мына жерге олар жасым ба? Да, ну ақ ұстап алдым да короче, осындай ненің ішінде болып, тақатымды дық еткізгенім аузынан. Бүйтіп отырып ой, Азала, хует етіп қалған ғой, Аза келді де. Дық еткізгенім. Ат бас. Молодец. Саға, қатты. Молодец. 250 мыңға лейтенантта капитан алып алдым ба? Литюхаға лейтенант алмадым ба? Сразу капитан көрдім ба? Капитан көрдім. Нағашым ғой өзім, армияның нағашым қолынан алғанмын. Қойш, лафа десе, сіккен жасың барғаннан кейін. Служба болған жоқ әшейін. Үйбойын сүйгенсің ғой. Қойш, ротаға қарағаның ба? Ротаны тұр, басқарды. Сержанттардың үстінен қарағансың. Қойш. Отырып алып. Табуреттің былай да былай кигізесің дейсің ғой, ә? Келген рукопашный алып,